Қазақ тілін іске асыратын болсақ, қазақ әдебиетін күшейтеміз десек, ең алдымен істің санын салмақтамай, сапасын ескеруіміз керек. Ол үшін қазақша деп жазылған сөздердің әлгі кемшілігін құрту керек. Оны құрту үшін әуелі бел кемшіліктің қандай екенін білу керек. Міржақып Дулатов. Армысыздар, сәрсенбінің сәтті күні арнамызда тілтану бағдарламасы. Мемлекеттік тілде сауатты сөйлеуді насихаттайтын телесабағымыздың кезекті саны дүкендегі сауда тақырыбына арналмақ. Дүкенде сауда жасау тұтынушы үшін күнделікті тұрмысын ажырамас бір бөлшегі болып табылады. Барлығымызда сауда орталықтарын аралап, жанардың жауын алатын, сан алуан өнім түрлерін тамашалап, талғамға сай қажеттісін таңдап алғанды жақсы көреміз. Ендеше, бүгін біз дүкен аралап қайтып, кейіпкерлерімізбен бірге ана тіліміздің қолданысын бақылайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Мына огурцы помидорларыңыз қай жақтан әкелінген? Бұл местный көкөністер, облыс аймағындағы теплицаларда өсірілген. Олай болса маған 3 келісін өлшеп беріңіз. Дұрыс таңдау, отандық болғандықтан бүгінде бұл өнімдерге халық арасында спрос өте жоғары. Рахмет. Ас болсын, бізге почаще келіп тұрыңыз. Мына бір жағдаятта бәрімізге де таныс дүкендегі көрініс қас қалпында көрсетілген. Біздің мақсатымыз сауда орталықтарындағы мемлекеттік тілдің қолданысын бақылау болып табылады. Ендеше жоғарыдағы бейне көріністі тағы бір қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Ана тілімізге жатпайтын жат сөздерді анықтап отырайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Мына огурцы помидорларыңыз қай жақтан әкелінген? Бұл местный көкөністер, облыс аймағындағы теплицаларда өсірілген. Олай болса маған 3 келісін өлшеп беріңіз. Дұрыс таңдау, отандық болғандықтан бүгінде бұл өнімдерге халық арасында спрос өте жоғары. Рахмет. Ас болсын, бізге почаще келіп тұрыңыз. Ана тіліміздің көркемдігіне кесірін тигізіп тұрған мына сөздер бәрімізге де таныс. Ал бұл сөздердің аудармасын білеміз бе? Жауап беріп көрелік. Огурец деген сөз қазақшасы? Қияр. Помидор деген сөз қазақшасы? Қызанақ. Место деген сөз қазақшасы? Жергілікті. Теплица деген сөз қазақшасы? Жылжи. Спрос деген сөз қазақшасы? Сұраныс. Почаще деген сөз қазақшасы? Чаще енді жие сондай бір мағынада ғой. Бұл сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармасын бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Жаңа сөздерді қайталап отырып, жадымызға сақтап отырайық. Огурец, қияр, помидор, қызанақ, местный, жергілікті, теплица, жылжай, спрос, сұраныс, почаще, жиі-жиі. Тамаша! Олай болса, жаңа сөздерді іш жүзінде қолданып көрелік. Төл сөздерімізбен ажарлана түскен көрінісін, дұрыс нұсқасын назарларыңызға ұсынамыз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Мына қияр қызанақтарыңыз қай жақтан әкелінген? Бұл жергілікті көкөністер, облыс аймағындағы жылыжайларда өсірілген. Олай болса, маған 3 келісін өлшеп беріңіз. Дұрыс таңдау, отандық болғандықтан бүгінде бұл өнімдерге халық арасында сұраныс өте жоғары. Рахмет. Ас болсын, бізге жиі-жиі келіп тұрыңыз. Саламатсыз ба, сізде дисконтный карточка бар ма? Жоқ. Сізден 255 теңге. Міне,
Және единица бересаңыз. Сізде мелочь ақша жоқ па? Жоқ, целый 10 мың тұқтар ғана. Мұнау сіздің сдачаңыз, бізде сауда жасағаныңызға рахмет. Сау болыңыз. Кезекті көріністің кейіпкерлері де таза қазақ тілінде пікір алмасып тұр десек, қателескен болар едік. Бір сөйлемнің ішінде бірнеше жат сөздер кірісіп, кестелі сөзіміз шұбарланып тұр. Ендеше бұл олқылықтың орнын толтыру үшін жат сөздерді анықтап алайық. Саламатсыз ба, сізде дисконтный карточка бар ма? Жоқ. Сізден 225 теңге. Міне, және дейдіңіз өресіңіз. Сізде мелочь ақша жоқ па? Жоқ, целый 10 мың тұқтар ғана. Мұнау сіздің сдачаңыз, бізде сауда жасағаныңызға рахмет. Сау болыңыз. Бұл сөздердің аудармаларын біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Кезекті рет қала тұрғындарын сөзге тарту барысында бұған біз тағы бір мәрте көз жеткіздік. Дисконтная карта деген қазақшасы. Дисконтная карта, дисконтная. Жоқ, білмеймін. Единица деген сөз қазақшасы. Целый деген сөз қазақшасы. Мысалы сіз түгел. Целый. Мысалы, целый 10 мындық. Бүтін. 10 мындық. Тұтас. Тұтас 10 мындық, да? Сдача деген сөзің қайсы? Сдача... Ойланбапсыз ба бұған? Бұл сөздердің дәл аудармаларын назарларыңызға ұсынамыз. Экранға зейін қойып, көңілге тоқи отырыңыздар. Дисконтная карточка, дисконтық карточка, единица, бірлік, мелочь, ұсақ, целый, тұтас, сдача, артық ақшаны қайтару. Алдағы уақытта дүкенге барғанда қазақ тілінде таза әрі сауатты сөйлейтін боларсыздар деп сенемін. Ал біз болсақ, сіздерге үлгі ретінде жоғарыдағы көріністің дұрыс нұсқасын ұсынамыз. Саламатсыз ба, сізде дисконттық карточка бар ма? Жоқ. Сізден 225 теңге. Міне, және де бірлік бере салыңыз. Сізде ұсақ ақша жоқ па? Жоқ, тұтас 10 мыңдықтар ғана. Мұнау сіздің артық ақшаңыз, бізде сауда жасағаныңызға рахмет. Сау болыңыз. Саламатсыз ба. Мен өзіме әдемі рубашка іздеп едім. Біздің дүкенде Европадан келген жаңа коллекциялар бар. Мысалы, мына көйлек Италиядан келген. Сіз қандай түсті ұнатасыз? Маған негізі яркі светтер ұнайды. Мысалы, ақ, қызыл немесе көк. Биыл модада қызыл түсті киімдер, отандық әртістер мен саңқойлар осы түсті таңдауда. Ендеше маған өз вкусыңызға қарай рубашка таңдап беріңіз. Әрине, сіздің размеріңіз қанша? 42. Олай болса, сәл ғана күте тұрыңыз. Біздің нысанамызға іліккен мына бір көріністе де бөтен сөздер баршылық. Ендеше тағы бір қайталап, назарларыңызға ұсынайық. Мұқият тыңдап, жат сөздерді бөлекте отырыңыздар. Саламатсыз ба. Мен өзіме әдемі рубашка іздеп едім. Біздің дүкенде Европадан келген жаңа коллекциялар бар. Мысалы, мына көйлек Италиядан келген. Сіз қандай түсті ұнатасыз? Маған негізі яркі светтер ұнайды. Мысалы, ақ, қызыл немесе көк. Биыл модада қызыл түсті киімдер, отандық әртістер мен саңқойлар осы түсті таңдауда. Ендеше маған өз вкусыңызға қарай рубашка таңдап беріңіз. Әрине, сіздің размеріңіз қанша? 42. Олай болса, сәл ғана күте тұрыңыз.
Әдеттегідей қала тұрғындарына қолқа салып көрелік. Қарағандылықтар бұл сөздерін аудармасын еске түсіріп көрсін. Рубашка. Көйлек. А ер адамдыққа? Ер көйлегі, жейде дейді. Ал коллекция деген сөз қазақшасы қалай болады екен? Коллекция деген... Өзім ұнататын заттар жинау тұр әдемі. Жоқ жоқ, мысалы, сіз бір дүкенге барғанда, айтады, бізде жаңа коллекция, киімдердің жаңа коллекциясы келді. Жаңа итальяндық коллекция, осыны қалай айтуға болады? Коллекция, жаңа киімдердің үлгілері деп айтуға болады. Жаңадан шығып атқан, өзім модаға байланысты шығып атады ғой киімдер әдемі деп. Жастар көбіне қуып атады, біз қоя қоймаймыз. Яркий цвет деген сөз қазақшасы? Жарқын ашық түстер. Мода деген сөз қазақшасы? Сән. Бұл жерде мағына вкус, өз вкусыңызға қарай, сіздің вкусыңыз қандай деген? Талғам. Талғам, иә. Размер деген сөз қазақшасы? Өлшем. Өлшем. Дәстүрден таймай көрермендерге жаңа сөздерін аудармасын ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап, тілімізді жаттықтыра отырайық. Рубашка, жейде, коллекция, топтама, яркий цвет, ашық түс, мода, сән, вкус, талғам, размер, өлшем. Бәрекелді, ендігі кезекте жоғарыда көрсетілген көрінісін дұрыс нұсқасын тамашалайық. Саламатсыз ба. Мен өзіме әдемі жейде іздеп едім. Біздің дүкенде Европадан келген жаңа топтама бар. Мысалы, мына көйлек Италиядан келген. Сіз қандай түс ұнатасыз? Маған негізі ашық түстер ұнайды. Мысалы, ақ, қызыл немесе көк. Биыл сәнде қызыл түсті киімдер, отандық әртістер мен сәнқойлар осы түсті таңдауда. Ендеше маған өз талғамыңызға қарай жейде таңдап беріңіз. Әрине, сіздің киім өлшеміңіз қанша? 42. Олай болса, сәл ғана күте тұрыңыз. Бағдарлама соңында жаңа сөздерді тағы бір мәрте назарларыңызға ұсынамыз. Жаттап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп отырыңыздар. Огурец, қияр, помидор, қызанақ, местный, жергілікті, теплица, жылжай, спрос, сұраныс, почаще. Жиє-жиє. Дисконтная карточка. Дисконтах карточка. Единица. Берлик. Мелочь. Усак. Целый. Тутас. Сдача. Артық ақшаны қайтару. Рубашка. Жиде. Коллекция. Топтама. Яркий цвет. Ашық түс. Мода. Сән. Вкус. Талғам. Размер өлшем. Тіл мәдениетін жетілдіру, мемлекеттік тілдің беделін арттыру барлық қазақстандықтардың міндеті. Олай болса, ана тілімізге құрметпен қарап, төл тілімізде таза сөйлесейік ағайын. Бағдарламамыздың кезекті санында өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман болыңыздар.